Ассалаумағалейкум достар, сендермен мен Бадилхан Мирас, және мен бастаймын достар. Достар, бүгін біз Free Fire деген ойын ойнайтын боламыз. Ал ендеше біз кеттік достар. Қазір стопқа қоя тұрайын. Міне достар, мен міне Free Fire'ға келдім. Ал енді біз кеттік. Достар, бұл ойынды мен кеше ғана жазып алдым деп па? Қазір достар, бұл ойынды өткен жолы ғана жазып алдым. Енді біз оны қазір ойнаймыз. Міне мынау менмін. Біз қазір өмізге оружие аламыз да не істейміз? Неше жасап тұр. Зомбиден барайық па, жай ғана Free Fire ойнайық па? Жай ғана Free Fire ойнайық. Кеттік. Әйтпесе зомби қызықсыз болып қалады да. Көп уақыт кетіреді ол. Үшінші уақытқа дейін. Ал біз оған мына жай ойынға кіргенде жеңіліп, қайтадан қосылып, солай істей салуға болады. Сол үшін солай. Ал ана зомбидан ұзақ күтеміз достар. Ал енді біз кеттік достар. Қазір загрузка болып жатыр. Атып жатыр ма неме? Міне бастады достар. Кеттік. А достар, еще мына үйректің үстіне шықсам не болатынын білесіздер ме? Қараңыздар, сіздерге прикол көрсетейін. Шықсайшы. Шықсайшы. Достар, уй, міне көрдіңіздер ме? Ал енді кеттік. Қазір басқа да адамдар күтейік. Сосын кеттік. Мен Free Fire'ды енді бұрыннан бері ойнаймын деп айта алмаймын. Мен оны жаңадан лақтырып алдым. Так, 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 так. Аналар ұшып қона берсін. Ал біз енді кеттік. Анау жома әлде парашютпен секіріп. Ой, байқамай парашют басып жүрдім. Пош, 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 давай, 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 жерге түс, жерге. О, ана жақтан грузовик көріп тұрмын, ура! Енді бізде көлік бар, мына жерге қон, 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 жай, жай, жай. Достар. О, аптечка, аптечка алып ал, аптечка. Алдық. Ал менің көлігім болады. Қазір ол көлікті алып кетеміз. Ойбай, пісін ме? Мынау жүр ғой. Мені атпа, әйтпесе өзім ұстам. Ома. Атпа деймін не? Басып көрсетемін саған. Көрдің бе, мен мықтымын сенен қарағанда. Достар, мен костюмім қайда десеңіздер, ой, мен мана броням қайда десеңіздер, ол киініп тұрып қалды. Просто мына костюммен жүргенінде қой деймін. Білмеймін, әйтеуір кеттім. Ана машинаға отырып кетті ма өзі? А жоқ, машинаға отырмапты. Кеткенше. Жұдырықпен жүрейікші, әйтпесе ана осы салады. Ойбай, ойбай, тісім атып жатыр бізді. Бергеші. Мә саған. Мен саған көрсетемін қазір, бауырым. Бері кел. Ой. Қашты ғой. Блин, қазір өлтіріп тастаймын. Қайда анау? Оружие аз ғой надо. Қашып кетейікші надо. Бәле болды ғой, аптечка бір жер бар. Аптечка ішмесін бар ғой. Еще тығып аптечка ішейінші. Ана қыз ғой бағана атып жатқан бізді. Аптечка іштім. Атып жатыр әне. Аптечка ішіп алдым дейсің бе, не? Ей, дрон ұшады, сол үшін мен сені қорқып қойдым. Қашып бара жатыр әне. Гогору ма, қалай аты? А, Гогору ма, да. Мына ішіне кіріп кетті. Ішіне кіріп кетті ма? Қайда ана? Ішіне кіріп кетті ма? Қайда ана? Машинаны алып кетіп жүрмісің? Қайда ана достар? Түсінбей қалдым. Жарайды, енді зомби апокалипсін ойнайық. Бірақ біз ол зомби апокалипстікін біз тезірек аяқтауымыз керекпіз. Достар, ол кезде екінші бөлім кейін шығаратын боламын. Опа. О, достар, бізге награда берді. Бірақ мен зомби апокалипс ойнағым келіп тұрған жоқ. Өйткені мен зомби апокалипсті көп ойнап, мен адамдармен бірге ойнай алмай қалдым. Сол үшін біз жай ғана осыны ойнаймыз. Достар, қалай ойлайсыздар? Келесі бөлімнен шығарайын ба? Егер шығарғандарыңызды қаласаңыздар, 20 лайк істеп салайықшы, достар. Сол кезде өте керемет болып күшті шығаратын болады. Жарай ма, достар? Ал енді біз 3 минуттың ішінде осы Free Fire'ды бітірейік, достар. Ал ендеше біз кеттік, достар. Достар, еще мынаның ішінде не? А, мынаның ішінде. Достар, мен қазір сіздерге бір прикол көрсетемін. Мына жердегі затты аласың, иә? Ал, алдық. Ал енді соны мына жаққа лақтырасың. Бам, сендер тимей қалды. Бух. Ту, достар, аналарға тимей қалды. Тигенде бар ғой, бөлетін ударлар кетеді. Сол кезде, эх. Достар, енді бізде 2-ақ минут қалды. Ал енді кеттік. Қазір самолетті сразу тез секіре салыңызшы. Тез секірейік. Достар, кетіп барамыз. Мына жерге қонайын. Опа. Осылай. О, міне, хорош. Дедім. Ой, біз қайда кетіп бара жатырмыз? Төбене ма? Машина бар ма? О, достар, мен алдымда немене көріп тұрмын? Танкі ма? Эвакуатор ма? Ой, эвакуатор деппін ғой. Жүк таситын машина ма? Опа. О, әйтеуір ішіне түстім. Броня киіп алайық. Секір. Давай, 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 давай. О, сумка, сумка. Ну, немене? Сыртқа шыға алмайсыз ба? Тағы да не бар? Біз мына жерде до конца қараған жоқпыз. Өйткені біз онда терезеден секіріп кіріп кеттік. Ай, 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 атып жатыр, атып жатыр, достар. Атты, атты, мен біреуінің дауысын естідім. Екінші этажға көтерілейік. Екінші этажда немене бар екен? Екінші этажда бізге керек зат болса екен. Шлемді киіп алайық. Мынау немене бәле? Сумка ма? Сумка бізге керек емес, бізде сумка бар. Патронды алып алайық. Патрон бізге керек болады. Автомат патроны. Атпаса енді жақсы болатын еді. Болды ғой деймін, иә, достар. Аптечка жоқ қой бізде, иә, аптечка. Опа. Аптечка, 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 аптечка. Ананы өлтіріп тастау керек еді. Жаныма тиіп кетті. Менің 5 жүрегімді алып тастады. Қайда анау? Әне, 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 әне. Ой. Қайда мындайлар? Мен қайдан көріп тұр? Я қашан жауып тастап сен. Достар, уже 10 минуттан асып кетті ғой. Давай секір мына жерден. Кел ал, мықты болсаң, мен саған граната лақтырып жіберемін. Мен саған. Мен қайдан атып жатыр? Ал енді ата алмайсың. Ай, секіруден болмаса. Ой, енді жақын болды. Аттым ба әйтеуір саған? Ха-ха-ха-ха. Сол керек өзіне. Ал достар, енді мен қазір бірінші бөлімі бітті. Мен 10 минутқа қарай шығарам. Ал енді келесі бөлімде тезірек шығаратын боламын. Егер 20 лайк бассаңыздар, достар. Ал енді сау болыңыздар.